Сау саламатсыздар ма қымбаттыларым, бүгінгі таңда жазылған өлеңімді оқып берейін. Сіздердің алдарыңызда аққу кимешегімен отырмын, 99 кимешектің бірі. Осылайынан тігілген кимешектерді өзім таңдаулы аналарға сыйлап отырамын тегін. Және де өзіме көкейіме салған осындай көптеген кимешектерді тігіп, халқыма, аналарға тегін таратудамын. Сіздерге қалай көрінуде осындай аққу кимешегі? Көкейге қандай атпен салады, көз алдыма қандай қып елестетеді, соны тігіп бағуға тырысамын. Әрине мен тігінші емеспін. Менің мамандығым финансист, бірақ та осындай қылып тігіп халқыма сыйлауға тырысып бағып жатамын. Енді таңда жазылған өлеңімді оқып берейін. Бақыт болар бағымен, адамдық сыйға тән болса, тағдыр жазу тәңірден, маңдайға жазса үлкен бақ. Болмаса дүние байлығы, денсаулық байлық әркімге, ақыл ой болса адал мен, бәрінен болар сол артық. Сүреді өмір әркімде, келген соң осы өмірге. Лайықты өмір сүрдің бе, тағдырың тайғақ кешу ме? Саралап кей кез ойларсың, өтіп жатқан өмірге. Бақыттымын бәрбірде, күннің көркін көргенде. Атқан таңды көргенде, жаңа күннің бастауы, шапағын шашқан өмірге, бақытты сәттер осы де. Сау саламатта болыңыздар, жолдарыңыз ашық, мәнді, әдемі күндеріңіз өмірлеріңізде көп болсын. Бейбіт елде, бейбіт жерде әдемі өмір сүріп, бақытты, бақдәулетті, бай қуатты ғұмыр кешіңіздер. Сау саламатта болыңыздар.